Жамбыл политехникалық жоғары колледжінде жұмыс берушілер күні атта облыстық еңбек форумы өтті. Іс-шараға ұйытқы болған облыс әкімдігінің білім басқармасы. Ендеше форумның пайдасы мен мақсаты қандай? Тілші толықтырады. Еңбек форумының негізгі мақсаты баршаға арналған тегін кәсіптік техникалық білім беру жобасы аясында кадрларды даярлау. Сондай-ақ дуалдық оқыту жүйесін енгізу мәселелерін бизнес қоғамдастығы мен техникалық және кәсіптік білім беру жүйелерінің өзара тиімді әрекетін арттыру. Біз осы колледж аясында жасалған робототехника бойынша бірнеше жобаларымыз бар. Яғни қазір алдарыңызда 4 үлкен жоба тұр. Осы жоба аясында балалар жұмыс жасап келеді. Биылғы облыстық қалалық чемпионаттарға қатысып, бірінші орын жүлдегері болып, республикалық чемпионат Астана қаласына жолдама жеңіп алдық. Форумның ашылу салтанатына білім ошағының студенттері арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Ал облыс әкімінің орынбасары өз сөзінде жас мамандарды даярлаудағы маңызды мәселелерге тоқталды. Бүгінгі күні кадрлардың біліктілігіне қойылатын талаптар едәуір артты. Біз бұған дайын болуымыз керек. Бірінші кезекте трансформацияланатын индустрия үшін кадрлар даярлау жөнінде шаралар қабылдануға тиіс. 2022 жылға 5734 орын мемлекеттік білім беру тапсырысы бөлінді. Іс-шара соңында марапаттау рәсімі өтті. Жас мамандарды даярлау ісінде Әулиеата Транспас мекемесі де алдыңғы қатардан көрінді. Қазіргі таңда колледж болғандықтан бұл жерде әртүрлі сала мамандары жұмыс оқып білім алып жатыр. Соның ішінде біздің мекемеге байланысты қазір техникалық көлік саласында үлкен көп мамандар дайындалуда. Алдағы уақытта сол мамандар бітіріп біздің мекемеге жұмыс істеуге келеді деген үмітіміз бар. Шәкірт тәрбиелеу өзгенің өмірін аялау, өзіңді аямау. Білікті маман тәрбиелеуде әрдайым жетекшілердің жіті еңбегі еліне бергей. Жомарт Есқара, Риналь Рахматуллин, Айқын Ақпарат.